Assalamu alaikum ardaqtı qazaq eli armısızlar qadirmendi körermen. Eferde Emen Jarkın bağdarlaması. Bugün studiyamızda qonaqta belgili kasipker Sırımbek Tau Mırza. Sırımbek bawırım arnamızğa qoş keldiñiz. Qoş keldik. Assalamu alaikum. Studiyamızğa kele jatqanda qazır qanday oyda boldiñiz? Soñğı osı biraz jıllar bolıp qaldı endi. Kasipkersiz oy dep studiyağa başqa bir nelerge çaqırat. Sol sıyaqtı kele jatıp biraq asıl arna dege sengen endi. Atında tur ğoy asıl eken. Onun altında sorakan, Emen Jarkın degesine bir Emen erkin oturup sevilsetin bağdarılma şağır deyip sonunda oymen keldik. Berekeldi. Şimdi alğaçkı sorakımız, halkımızda uyadan ögörsen, uşkanda sonun ersin degen söz var. Jalpı, kanday da adam balası kanday da bir jetistikke jetse de, onun özünün kaynar közü bastauı var. Ot basında karashanırıqta alğan tərbiye kanday boldı jalpı? Şimdi ben özüm, akem, çeşem, İkeu de muğalmadım. O kişiler tek özünün balası emes, halkın balaların tärbiyelegen adam koy. Sonuqtan, akemiz matematikaga, endi pizmat bitirgen matematikaga jüyrük adam boldu, esepke jüyrük jalpı. Sonuqtan, men jastayımdan esepke mıkты boldum da. Barlık tärbiye bolsa da, kay jaktan kelse de, sol oy kabiliyetimizdi esepmen damıtkandıktan, sol jağdan kelgen çıkar deyim. Biz bir närsege endi men köp oylanıp, İsip çıkarsak da oylanamız, oysa o sıyaqtı köp oylanıp sonday bir ne kelgendikten, akemden, çeşemden, jalpı üyde 7 balamız, 2 oğul, 5 kız. Çeşemiz, akemizde bir ülkün bir anday elestetsek bir bala kezimizde tulğa qıp koyduk. O kisiye barıp, o kisinin alında biz äñ aytu degen, endi o kadimgi hazır bir el basının alında, prezidentin alında birdenke aytatınday. Sonday dastarkanda otursak da sonday hürmetpen osı tärbiyeden çıkar deyim. Jalpı kazaktın tärbiyesi o atamızdın, äkemizdin ülken ağasını ata dep kettik. Atamızdın üyi köşetin kezde de biz atamızdın üyi köşet dep eşkim aytpaytın. Äytew kalay eken bilmeyim, tañerden turamız da sol üydi köşüremiz. Sol sıyaqtı tärbiyemen bizge kara şaŋıraqta özimize osınday bir kazaki jaksı tärbiye boldu. Endi barınça özimizdin urpaqqa da sonu üyretip ketuge tırısıp atırmız. Berekeli, endi mınau endi negizgi sorağımızga köşsek. Jalpı mınau biznes jasauga üyrenuu kerek pe, älde bul bir adamdın boyunda bir tuwa bitti soğan bir biyimdilik, kabiliyet bolu kerek pe? Özüñiz misalı osunday kasippen aynalısuu туралы ой kalay keldi, kaşan keldi, jalpı bärin neden basталды? Endi mınandай ғой. Адамдын мүмкін туа биткен кабилети жанагы өнөр адамдар болса, әнчилікте, көмейінде деген сияқты сондай жақтан келетін шығар. А бизнесте мен ойлаймын, бұл туа біткен қабілет деген болмайды. Ол адамның талпынысы мен адамның аяқ алысы мен өзіне пайда болатын бір қабілет деп айту қойын, қол жеткізетін дүние. Мен жасырмай қоямын, бізде өте, мен Моңғолиядан тумасым ғой. 94-95 жылдар өте қиын кез болды. Мен ол кезде 12-13 жастан қиын кез болған сол жана унга очередке турабыз, кезекке туруп, сүткө кезекке турабыз. Бала мен кезекке жиберген бир кызык кез болгон. Кезекте туруп ойноп кетиптин да, кесем сүт пысып калды. Сүйтүп үйгө барганда анау энди кур барасы го, шедек кур. Сол кездерде энди жагдайын кыйын экенин чыны менен түшүнөсүз да, унга барсаң да мисалы. Сол кезде мен эң үлкөн апкем Иркутск каласында окуду. Иркутск каласында окуда экинчи апкем осы Алматыда окуду. Сүйтүп карасаңыз 95 жылы одан кийин 3-чү апкем неге кетти? Улан Батырга Моңголияда. Ол кезде 3 баланы мемлекеттик жалакы менен окутуу мүмкүн эмес эди. Сүйтүп мен энди 12 жаштагы бала эчтеңке билбейсиз го. Сол кезде аны Иркутскидеги апкем үйдүн уулдун кенжеси деп энди казакта сондой го, кара шаңырак осу болот деген сыяктуу. Мага бир ботинка аяк кийим акеп берди. Сол тарып турса да досума саттым сону мен. Апкеме өтүрүк айттым, кысып калдым мен аягым деп. Сөйтүп акчасын бердим дедим, экөөнү жиберем деди да. Сол кезден баштап сал анау бирдеңкени жасап сатып бирдеңке табууга болот деген бир ой келди менде. Сөйтүп катееспесем 96 жылдан баштап анау бир значоктор болгон, Юрий Шатнов деп эми элик сол кезде солган элик деди го. Кассета бар тыңдайтын, соларды алгызып сатып. Сөйтүп мен 97 жылы 96-97 жылы
әкем екеміздің есеп шотымыз 2 бөлек болды. Бюджетіміз бөлек. Бюджетіміз бөлек. Енді бір үйде тұрып өмір сүргеніміз болмаса, әкем алған тамақ пен мен өмір сүрем, бірақ мен өз ақшам өзімде болды да. Киінуім, жүріс-тұрысым, және кәдімгі бизнесте сәл-сәл ақшам бар. Сөйтіп, орта мектепті бітірген кезде, енді 99-шы жылы бітірдім мен. Сол кездегі ақшамен менде бір 4-5 мың доллар қаражат болды. Оның бәрін мысалы қарап, әкем кейде менен қарыз сұрайтын. Мама мені дана білесі ғой, үйде бір бөлінеді ғой, әкең баласың ба, шешең баласың ба. Мен шешем баласы болдым. Мен мына осы шешесін баласында ақша бар шығар, бере тұр деп. Сөйтіп, әпкелерім жіберген затты сатып, жарты пайдасын сол әпкелеріме жіберіп, жартысын өзім ақып, кәдімгідей бір кішкентай бизнес болып кетті да. Сол кезден бастап менің және экономикаға қаражатты жинауға ояндым. Бірақ 99-шы жоғары мектепке түстім. Оқып жатқан кезде енді жаспыз ғой, енді 17, 18, 16 жаста бала не біледі ғой. Деп қаражаттар жұмсалды. И бір неме, бір үй алып кеттім да тұрған жерден. Бұл бәрібір қаражат жұмсап. А бірақ сол кезде ана үйді сатып қаражат жұмсасам болатын еді. Мен бірақ жұмыс істейін деп көрдім да. Сол жұмыс істедім. Даяшы болдым, кассир болдым. Содан кейін сол бір кісінің сол ресторанның иесінің көзіне түсіп, соңында администратор қылды. Одан сәл сабаққа ыңғай келмегесен кейін оқуға интернетте, өзім интернет түсінбеймін, бірақ интернет администратор болдым да. Сондай-сондай сөйтіп 2003 жылы оқу бітіргесен кейін осы кәсіпке бір жолата кірістік қой. Жаңа әкем мен екеуміздің бюджетіміз бөлек болды дедіңіз ғой. Енді бір әдетте енді қазақтың отбасында бір жас баланың қолына ақша ұстатып қоюға бір жүріксінеді ғой енді ата-аналар деген. Өйткені бір жаман нәрсеге жұмсап қоюы мүмкін деген. Сізге қалай әке шешеңіз қалай сенім білдірді мысалы? Қандай сенім, ол кісілердің сеніміне қалай кіре білдіңіз? Менде бір қызық жағдайлар болды. Анау бір значок сатып жүрген кезде бір значок жоғалтып алдым мен. Жоғалтып алдым да үйге келді. Ол кезде және бірінші қаражатты бір сол кездегі ақшамен бір 30 доллар ма, 20 доллар ма әкем берген шығар, аяқ киімнен басқа. Әкеме келіп айттым. Сен ол кісі айтты, сен басқаға жұмсап қойған жоқсың ба, сатып жіберіп деп. Енді анау жоқ, мен айтамын да, оны жоғалттым, мен білмеймін. Мен бірақ айтамын да, ол значок біреу ғана, сол біз тұратын ауылда. Оны мен тауып әкелемін деймін да бәрібір. Сол сөзім себеп болды ма, одан кейін бізде енді үйде екі ұлмыз. Ағам екеуміз әкем тексеріп көрді. Қайсысы оқуға жақын, қайсысы бизнеске жақын деп. Бір қызық жағдай, ағам екеуміз отырмыз, қойдың терісін жинайтын болдық базарға барып. Ол кезде нарықтың кезі, Қытайдың шекарасы енді ашып жатқан кез, жинап тұрмыз. Мен дәл есімде жоқ, 19 тері әкелдім ғой деймін. Сөйтіп ағам келді, мен 24 тері алдым деп. Сөйтіп санасақ ағамдікі 23, менікі 19. Бірақ 24 терінің ақшасын төлеп қойғанда, сөйтсе анау келгенде жігіттер санап тұрғанда саннан шатастырып жіберген ғой. А өзі санамаған, санаған бірақ аналар мысалы 8, 9, 11 деп санап кеткен. Сондай мен сөйтті тағы бір екі жерден көрді, соң мен айтты, мынау оқысын, сен үйді асырайсың. Соң кейін жаңағы байқап жүрді, байқап жүрді, соң кейін маған анау ақшаға кіте не оқыпты болсын деді ма, басында бір пайдаға бір 100 доллар алып келсең, 30 доллар сенікі деп беріп қояды. Соң кейін не мені баламын ғой бәрібір, менің ақшам бар деймін да жинай бастаймын. Сөйтіп мен бір ақшам сәл бір 200-300-ге барғанда мен айтамын ғой, бір жерде ақша жетпей қалса менде бар деймін. Сөйтіп сөйтіп жасадық та, соң кейін әкем мен ақша таба бастағасынан кейін маған анандай ақшаға контроль қоймады. Жарайды мынау енді ақшаны ұқыптап ұстап жатыр, ұқыптап жинады деп бір жарым жыл тексерген шығар. Содан кейін кәдімгідей айтып отырмын ғой, мен 1999 жылы біздің семьяда ондай жағдай жоқ, бірақ менде 4,5-5 мың доллар болды да. Сол енді семьяның ақшасы ғой, бірақ сол мені бизнеске солай тәрбиеледі деп ойлаймын енді. Айтады ғой әдетте, мысалы өзің жақсы білетін және өзің жақсы көретін іспен айналысқандай ғана бір ісің жүреді деген енді. Бірақ енді сіз өзіңіздің бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз, қандай керемет маман болса да ол бір сатудан бір несі болмаса, қабілеті болмаса, сату өнерін игермесе іс оң нәтиже бермейді деген екенсіз. Осының бір ара жігін азырап бере аласыз ба мысалы? Енді мына жерде жалпы біз бизнес деген сатып алу. Ол жерде жалпы мен қазір жастарға да айтатын, қолына
100 000 доллар ұстаған адам бар, 1 миллион доллар ұстаған адам бар. 10 миллион доллар ұстаған адам бар, 10 миллионнан кейін сізге ешқандай айырмашылық жоқ. 1 миллиард ұстайсыз ба, 500 миллион ұстайсыз ба, 10 миллионнан ары кеткесін кейін ол бәрібір бір тұрақтылық деңгейге келеді. Сондықтан бұның бәрі жаңағы сіз сатуды білмесеңіз, сіз қалай мен мысалы бір нәрсені алатын кезде, бірінші алардан бұрын сататынды ойлаған дұрыс та. Мен жалпы енді есеп жасағанды жақсы көремін өзім. Күрделі есептер емес, ой өрісті дамытатын есептер ғой, соны жақсы көремін. Сол кезде мысалы рискіге барған кезде де ең бірінші сатып алып рискіге бармау керек, сататын рискін ойлап бару керек та. Мен бұны кімге сатамын? Соңғысы кім дегенді. Сондықтан ол бір қабілетпен келе салатын дүние емес. Оны адам кәдімгідей өзін өзін реттеп дайындалу керек. Екіншіден жаңағы бір нәрсені жақсы көру керек деп айтсыз ғой. Егер сіз істеп жүрген бизнесіңізді қай салада болса да соны өзіңіз кәдімгідей жан тәніңізбен сүйіп жақсы көріп істемесеңіз одан мен жетістік шығара алады деп айта алмаймын. Бір реттік бизнестер болады, мысалы бір рет ақша саласыз, алдыңыз, саттыңыз, оларды енді мен жақсы көр деп айта алмаймын. Ол бір реттік, оны бизнес деп айту қиын. Ол делдалдық мысалы бір жағынан. Сондықтан әр салада, тек бизнесте емес, әр кім қай салаға келді оны жақсы көрсе нәтиже шығара алады. Егер жақсы көрмей төзімділігін жоғалтып алса, онда нәтиже шығара алмайды деп ойлаймын. Жаңа делдалдық дегеннен шығады ғой, енді мысалы сіздің осы өз өнімдеріңізді енді қазір сіз мынау белгілі әлемдік жаңағы брендтердің жаңағы солардың осындағы ресми дистрибьютерісіз. Солардың енді тиімді сату, мысалы тиімді ұтымды бағамен сату осының сыры неде мысалы? Бір жылы енді көп жерде айтпағам, ол бизнесінде анау секрет заңдылығы шығар, бірақ қазір енді өтті кетті ғой. Мен жұмысшыларға келіп, енді жұмысшылар бізде жұмысшылар жас компаниямыз ғой, жастар басқаратын компания. Ең үлкеніміз 40-та мысалы компанияда. Соны қарасаңыз, жұмысшылар жиналып отырғанда мен алып келген бағаны бердім. Осы бағамен сатасыңдар деп. Үстіне 1% пайда қосқан жоқпыз. Енді ешкім сенбейтін шығар. Бәрі таң қалды. Кейбіреулерді ойланды біздің енді басшы қуды деп. Мен үндемеймін, бәрі енді анау қаза тез өтеді ғой, бәрібір алып келген бәрі бағасы төмен өтіп жатыр. Содан кейін қыстық сезон ғой деймін, дефицит болып кетті товар бізде, жоқ. Содан кейін сатып тастадық дейді да, молодец, сатып тастадыңдар ма, сатып тастадық, жоқ қой, жоқ. Содан кейін енді айлықты қайтып аласыңдар десем, білмеймін, сіз сат дедіңіз, біз саттық дейді да. Бірақ мен ол жерде қалай келістім, біз ол кезде жаңағы Triangle Group-тың дөңгелектерін біз 300 мың ғана сататынбыз. Triangle Group-қа барып 500 мың сатам дедім. Олар сенбеді маған басында. Бірақ баға беріп қойған 300 мыңға қандай бағамен сатып алуым керек екен. Соны олар ары ойланды, бері ойланды, мен айттым, мен 500 мың сатам, 5% бонус беріңдер деп. Сөйтіп, егер 499.999 сатсаң бермейміз дейді. Олар да, мен айтамын, сатам мен, уәде бердім ғой деймін. Сендер 5% маған бонус беріңдер деп. Сондықтан мен ана жақтан алған 5% бонусымды жұмысшыларға айтқан жоқпын. Егер мен 5% бонус алсам, бұлар бізде пайда бар және табарға қосылған деп санайтын еді. Сол сияқты осындай әрбір бизнесте бір сыр бар да. Ал бірақ мен не істедім, 500 мың сатып бірінші өзімнің брендімді Қазақстанға таныттым, сапалы екенін, жақсырақ екенін. Екіншіден Қытайдың алдында бетім қызарған жоқ, айтқан уәдемді орындадым, 508 мың саттық біз. Үшіншіден өзімнің қойған талапымды орындата алдым да Қытайға. Мен ойладым сонымен, мен де талап қоюға болады екен ғой бұларға дегенді. Бұлар да енді олар миллиардтаған доллар айналдыратын компания бар ғой. Біздің де талапты тыңдай алады екен, біз де өзіміздің талабымызды қоя алады екен деген ой келді. Содан бастап біз мысалы өзіміз екі жақта бір бірімізге талап қойып жұмыс істеп келе жатырмыз. Аллаға шүкір осындай бір жақсы нәтижелер шығып жатыр да. Сондықтан адам сататын кезде де неше түрлі ой қабілеті болу керек. Оны және мен Йокохаманы алатын кезде де балалар таң қалған. Мен ол кезде бір енді ары кетсе бір 30 жаста шығармын, 30-дамын, бірақ қазіргі менмін деп тұрған компаниялармен бәсекелес боламын деп жүгіріп жүрмін да. Бірақ біздің компания сол 40 компанияның ішінде әйтеуір 25-26-сында жүрген ғой. Мен айтамын, біз 2015 дегенде бас қонға кіруіміз керек. Біз ары қарай сол енді мынау бір жақсы нәрсе бар, үлкен уақытқа, көп уақытқа біз программа жасауымыз керек. Ол бірінші арманыңды дамытады, екінші алға ұмтылтады. Соған біз программа жасадым мен өзім отырып. Оны жасағаным енді анау бір нәрсе сізге кері қайтарса, орысшылыққа отказ берсе, мысалы сіз соны талпынып істеуіңіз керек. Мынау маған неге отказ берді?
Неге мен 2010-шы осы жерде бір үлкен компанияға барған. Бірігіп жұмыс істейік деп. Бірақ қолымда бірақ брендті. Оны аты жарып түркіреп тұрған кез. Сол кезде, сен кімсің деді енді. Сон мен сол сөз мені қайрады. Мен айттым, мен 2010-шы кімсің деді ма, 2016-шы мен мынаған кімсің деп айтатын дәрежеде болуым керек деген сияқты. Сондықтан біз сондай мен өстік, қазірімде Аллаға шүкір, соңғы 2-3 жылда біз бірінші, екінші орында келіп жатырмыз. Жалпы мынау, сіздің мынау бәсекелестік туралы ойыңыз, пікіріңіз бір өзгеше екен да? Жалпы мынау бәсекелес, енді өз бизнес дегеннің өзі бәсекелестердің әлемі ғой енді. Жалпы бәсекелес жоқ болып кетпеу керек. Әрине. Яғни ол да қатарлап өмір сүру керек деген сияқты бір пікірдегіз. Осының себебі неде мысалы? Қараңыз, біз бәсекелестік жоқ болып кетсе дамымаймыз біз. Ешқашан. Біз кімге қараймыз? Ешкім жоқ қайналамызда. Мен монополмын деп ойлаймын. Монопол Қазақстандағы бүткіл затты мен сатып отырмын. Мен ешкімге қарамай алмаймын. Ешкімге қарап мен реклама жасаймын. Жарнаманың бәрін мен жасамай да қоямын. Сөйтіп отырған кезде аяқ астынан бәсекелестік бір компания мен ең нашар, ең жоқ жерімді зерттесе, менде қағазда бірден 20-ға дейін жазып, соны өзістесе мен банкротқа жібереді. Одан да тұрған компанияларды банкротқа жібермеу керек. Соны көтеріп қою керек. Оларды бір қызғанып, бұл қызғанбасақ бәрі жетеді жалпы. Біз анау енді бір біреуді бәсекелес болғанымыз деп төмен қарай түсіріп жібереміз ғой. Бізге оның керегі жоқ. Біз түсіп бара жатса көтеріп қойғанымыз дұрыс та. Өйткені оларда да біз ойламаған затты ойлауы мүмкін да. Сөйтіп бір бірімізбен бәсекелес болып дамысақ, біздің де жұмысшыларға артынан қамшылап келе жатқан біреуді көреді. Мен жаңағы 2009-шы осы дөңгелек саласына келген кезде мен алдындағы ағаларымызды армандайтынмын. Анандайын әбиомын сатсам ғой шіркін, мынандайға сатсам ғой, мынандай дәрежеге жетсем ғой деп. Қазір енді жеткесен кейін ойлаймын, менің де осындай істеп келе жатқан, арманда өсіп келе жатқан балалар бар ғой депші. Олардың да осындай арманы бар. Бірақ анау Абай атамыз айтады ғой, ондай болмақ қайда деп енді. Айтпа ғылым сүйсеңіз дейді ғой. Айтпа ғылым сүйсеңіз дейді. Ондай болмақ қайда деп ешқашан айтпау керек екен. Оған Абай атамыз 100% айтып кеткен да. Өйткені мен басында ойлайтынмын, мынандай адам, мынандай дәреже, ондай көлемде дөңгелек сата алмайтын шығармын деп. Асқан кезде мен де ойлаймын қазір, мен астымнан да сондай бір бала келіп жатыр деп. Сол баланы келіп жатқанды біз ол балаға да көмек беріп, бір дәрежеде өскеніміз жақсы да. Енді мынау айтады ғой, сауда сақал сипағанша деген сөз бар осы бизнес төңірегінде. Сосын жаңағы ебін тапта екі аса деген сөз бар. Дегенмен енді асыл дінімізде жалпы мынау тараздан жеудің бір біреудің қақысына қол соғудың үлкен кәдімгі күнә екендігі айтылған ғой. Жалпы мынау арзан затты бір жақсы жарнамамен өткізіп жіберуге жалпы өзіңіз қалай қарайсыз? Мысалы сапасыз затты да енді. Жалпы бір нәрсені қатты ескеру керек. Мен не сатып жүрмін дегенді. Егер арзан сапасыз зат сатып атса, ол кісі соны бір керемет жарнамалап, керемет жағдайға жеткізіп сатудың керек жоқ. Жарайды, арзан ба? Өзі сатып бағасын түсіріп, өзінің бір құны бар әр заттың. Сондықтан заманымызға сай жүруіміз де керек. Қазір мысалы бізде келсе, менде мысалы 2018-ден ба, қателеспесем, мынандай бар. Бір жылға дейін дөңгелегін жарбасақ ауыстырып береміз біз. Ол жаңағы сауда сақалы сипағанша дегенге кері мағынасы да. Себебіне қарамай ма сонда? Себебінде екі ақ себеп бар. Әдейі өзі жыртып тастамаса, мысалы бір екі рет болды ондай жағдай, енді халық болғасын, көпшілік болғасын болады. Екі ақ жағдай бар. Әдейі кесіп тастаса, екіншісі бізде техника бар. Өзінің жылдамдығынан арттырып жарылатын болса. Әр дөңгелекте өзінің жылдамдығы жазылған. Асқанын бәріміз ауыстырып береміз. Неге біз олай жасаймыз? Бірінші, біз өзіміздің сатып отырған өнімге сенімдіміз. Екінші, ана клиент бізден алған көңілімен тоқ жүрсін дейміз. Сондықтан жаңағы кеше біз сауда сақал сипағанша деген сөзге қарама қайшы деп отырмыз да. Сондықтан бұл қазір дамыған заман. Қазір әлем онлайн арқылы шекара жоқ бізде қазір ешқандай. Онлайн қарасаңыз. Бүгін отырамыз да, кешке анау Африкада отырған адамдармен сөйлесе береміз. Көріп отырамыз ба? Көріп отырамыз. Сондықтан осы заманымызға сай біз өмір сүруіміз керек.
саудада енді шекара жоқ. Мысалы, бизнесте шекара жоқ деп айтсам. Бірақ енді осы кәсіпкерлікте ұлттық мүдде деген бола ма жалпы? Әрине. Мысалы, мен өзім енді шет жерде туып өскендікі ма, басқаша жағынан ба білмеймін. Қазақ деген кезде, бірінші қазақ, екінші Қазақстан азаматы деп сөйлейін енді. Бірінші қазақ деген кезде шынымен бір бүйрегім бұрып тұрады. Оны жасырмай қояйын. Енді менің жанегі менімен жұмыс істейтіндер білетін шығар. Екіншіден мынандай нәрсе бар да, біз өзіміздің елдің азаматтарына көрсетіп алып, өзіміздің елдің азаматтарын жарылқап алып, одан басқаны жарылқағанымыз дұрыс. Сондықтан мысалы қандай жерге барса да біз бірінші өзіміздің ұлтымызды, өзіміздің салт-дәстүрімізді, біздің қайдан шыққан тегімізді, біз қазақ қандай болғанын ұмыт кетпеуіміз керек. Өйткені бір-бірімізді қамқоршы қылып, бір-бірімізді және қанша көтерілсең де қанатыңа сыңып жүрмесең, ол ертең біздің берекеміз кетіп қалады. Сырымбек мырза, енді мынау көп адамдар айтады, кәсіп бастайын десем, бір ақшам жоқ дейтіндер көп қой енді. Жалпы кәсіп бастау үшін ең негізгі керек нәрсе осы ақша ма жалпы? Жоқ. Мен бір қай университетте болды осы бір. Болды бір. Аграрный университетте болдық. Сол кезде бір балам мынандай сұрақ қойды. Мен айтам, сендер аграр оқыватсыңдар. Біз мал шаруашылығын дамытуымыз керек. Біз ешқашан Toyota-ны істеп, мына жерде Toyota-дан асып кете алмаймыз. Бір УАЗ-ты шегелесек те, Россиядағы зауыттан асып кете алмаймыз біз. Өйткені олардың тарихы бар, деңгейі бар. Мал шаруашылығын дұрыс оқыңдар, егін шаруашылығын дұрыс оқыңдар. Соны біз әлемдік деңгейде жаңа заман бойынша мал бағып, егін ексек, біз сонымен Қазақстанды алға сүйрейміз деп. Сол кезде аға онда маған 500 қой алып беріңіз дейді. Мен мал шаруашылығын оқып жатырмын, мал бағу қолымнан келеді дейді. Сонымен мен оларға айттым, жарайды 500 қой алып бергеннен бұрын менің қойымды кепсең бақ дедім. Менде қой бар. Сен 3-тен 6 ай сол қойды бағып шыдап, төлдейтін кезінде төлдетсең, мен саған алып берейін дедім. Бизнес, ақшасыз бизнес бастау деген осы. Қарасаңыз. Тәжірибе жинау керек бастысы. Үлкен бір компанияға, орта деңгейді компанияға кірсе, ол жерге келісіп кіру керек. Мен тәжірибе жинаймын, 3 жыл жұмыс істеймін. Ары қарай тағы 1 жыл, 2 жыл үлкен компанияларда жинасын. Ең бастысы бұл жерде ақша емес. Тәжірибе, практикадан өткізген кейін, екіншіден адам ойы қабілет. Қазір білесіз ба, Орталық Азияда, Орталық Азия емес, мынау есенгеден тараған мемлекеттерде IT мамандығы тапшылық. Жалпы әлем көлемінде тапшылық. Егер сіз шынымен талпынып тұрған IT маманы болсаңыз, сіз қазір әлемдегі бизнестің көз ашықты. Сондықтан ол ақшаға кеп тіреліп қалған ештеңке жоқ жерде. Кешегі өткен бабаларымыздың ерлігін, батырлығын айтқан кезде алдымызға жан салмаймыз ғой енді. Әрине, бұл енді осы бабаларымыздың сол ерлігін, батырлығын айту арқылы біз жастарымыздың бойында бір отаншылдық, патриоттық сезімді қалыптастыратынымыз енді жасырын емес. Ал енді сол кезде, сол кеше өткен замандарда батырлармен бірге біздің даламызда үлкен кәдімгі қайырымы мол сондай байларда аз болған жоқ қой енді. Егер сол бабаларымызды, жаңағы дәулетті бабаларымызды насихаттау арқылы, насихаттасақ біз кәсіпкерліктің дамуына бір серпіліс береміз деп ойламайсыз ба мысалы? Бодандықта жүрген кезде бізді бай дегенде жексұрын көрсетіп тастады. Бай десе бір жексұрын адам сияқтымыз да. Бір бай, жағдайы бар адам, қазір халықтың ортасында бір не бар, қалыптасқан идея бар. Мынау жеменқор, мынау сондай деген. Сондай осы баяғыдағы батыр бабаларымыз байдар, жомарт болған, бәрі жақсы қалыптасып келіпті. Мынау сол күйреген, қираған ашаршылықтан кейін бай дегенді жексұрын көрсеткен. Сол енді бір 5-10%-нан арылып келе жатыр да халықтың ойынан. Арылып келе жатқанда қалай арылып келе жатыр? Бізде 90-шы жылдары ақша тапқанда көп адам, енді барлығына топырақ шашпай ақ қояйын, айырылып қалатын қысап тапты да ақшаны. Мынау мен соңғы ақшам сияқты деп. Қазір мынау қоғам ашылғасан кейін сәл жомарттық пайда болды. Осы қазірда мен әнеугүн бір шуға қайырымдылық қорымен ұйымдастырған кезде байқасаңыз, біз 500 миллион теңгені әп-сәтте жинай салдық 2 аптада. Бұл біздің жағдай бар жігіттердің қайырымдылығы, мейірімділігі, жомарттығы оянып жатыр да. Олар не? Олар сол баяғыдағы батыр бабаларымыздың сол жерде кездегі жомарт байдарды оққандығы, білгендігі, содан көреген алғандығы да. Сөйтіп келіп біз жақсы бір қазір ұрпақта өсіп келе жатыр, жақсы бір мемлекет болып қалыптасып келе жатырмыз. Қазір бізге тәрбие беруіміз керек,
баягы замандан батыр бабаларыбыздан жомарт болгон байдардан кезинде бир бай бир ауыл асыраган кой. Тәрбие берүүбүз керек. Бирок осы тәрбие аркылуу бәрін жаппай көтөрө алуубуз керек да. Биз кулдырап со заманга кетип калмаубуз керек. Өткөн биздин дамыганбыз ғой азыр. Кай кезде биз өмүр сүрүп атканыбызды чечип алуубуз керек. Өткөнү жана 2003-2004'te iPhone деген телефон болмаган. Сол кезде бизге биринди бирин телефонмен көрүп сөйлөшөсүң десе биз таң калатын едик кой. Бунда энди эртеги бизге кыял сыяктуу болду. Сол сыякты биз батыр бабабыздын алып келе жаткан заманыбызга сай тәрбие ретинде берүүбүз керек да. Казыр байкасаңыз әлемде болуп аткан кичкентай согуш, үлкен согуштарда атка минип чабатын заман жок. Биз батыр бабаларыбыздан несин алуубуз керек? Батыр бабаларыбыздын сол жердеги кең жүрөгү менен руханий тукун алуубуз керек да. Жана руху мыкты болгондук. Сырымбек мырза, энди биз сиздин мынау әлемдеги эң таанымал кадимги миллиардер кәсіпкерлердің бірі Джек Мамен жаңағыдай танысып дастархандас болғаныңызды білдік. Енді жалпы осы Джек Ма сияқты, жаңа Илон Маск сияқты, Цукерберг сияқты, Стив Джобс сияқты бір әлемдік масштабтағы кәдімгі байлармен байлардың әлемі бізге не береді? Жалпы олардан біз ең басы бір үйренетін нәрсеміз не? Бізде қазақта бір жақсы сөз бар, тұлға деген. Әр салада әр үйде өзінің бір тұлғасы болу керек. Біз бизнесмендер кімге дейміз? Мынандай тұлға бар деп айтып көретіндей. Бір тұлға қалыптасу керек. Ол мейлі 10 жаста болсын, мейлі 20 жаста болсын, мейлі 50-де, мейлі 70-де болсын. Тұлға болу керек. Саясатта да бір тұлға болу керек. Ал ол мен тұлғамын деп көкірегін кермеу керек та. Мәселе осы да. Джек Маны енді мен бір 10 шақты рет дастархандас болдым, бір саммитте болдым. Біраз бірге болғасын кейін зерттеп көрдім. Джек Ма кім бұл? 98-ші мұғалым болып жүрді да, аяқ астынан байып кетеді, бірден кейін ойлап табады, әдемі аты шығады. Ешқандай, не деген ақылды адам? Илон Маск кім? Марк кім? Фейсбукты ойлап таба салады. Үшінші курс оқып жүрген студентке біреу 18 миллион доллар бере салады. Не деген рақат өмір? Қарасаңыз, әр мемлекеттің өзінен мен бұл ойлап неткенім, әр мемлекеттің бір саясаты бар. Тұлға жасау деген. Олар тұлға жасады ма? Жасады. Джек Маны сіз де біліп отырсыз. Кездеспесеңіз де. Көрермендер де біледі Джек Маны. Алибаба Групп десе, Джек Маны атай қайлап тұр. Қытайдың халқы емес, әдемілік деп атыр. Көрдіңіз ба? Қаншалықты жақсы проект, қаншалықты тұлға жасаған. Ал Маркты айтыңыз. Біз өзімізде бар мәліметті өзіміз Маркке беріп отырмыз. Фейсбукқа өзіміз суретіміз қойып, өзіміз кім екенімізді жазып қоямыз. Ал сол Маркты Америка тұлға жасады ма? Жасады. Фейсбукта қаншама миллиардтаған адам бар ма? Бар. Инстаграмда бар ма? WhatsApp-ты қолданып отырмыз, қолданып отырмыз. Қазіргі әлеуметтік желіде отырған адамдардың енді 80-90% Маркты біледі. Тұлға ма? Тұлға. Ол қалай келді? Оны келген өмірімізді зерттеген жоқпыз. Біз оны жасаған затын сатып қана алдық, керектеніп отырмыз. Илон Маск. Бір адам ойлайсыз ба? Өзі барлық нәрсесін жасап, ракета ұшыра салады. Ондан табыс таба салады. Тесла деген машинаны ойлап табады да, аяқ астынан оны жасап шығарып, оны және бизнеске айналдырып жіберді. Мен ойлаймын, Илон Маск осы дәрежеге жеткенге дейін 10 шақты миллиардтаған доллар қаражат жоғалды деп. Ал ол қаражат қайдан келді? Бұны терең ойлайтын болсақ, бұл әлемдік деңгейдегі тұлға жасау деп ойлаймын. Сол сияқты бізде де қазақтан тұлға жасауымыз керек. Бізде де мен ең соңғы бір Қытайда жүрген кезімде зерттеп көрдім. Қытайдағы өз орта деңгейден жоғары бизнесмендердің 86% бизнесмен Джек Маға еліктейді. Дұрыс жолға еліктеп отыр ма? Дұрыс жолға еліктеп отыр. Джек Ма ақылды адам болып тұр ма? Ақылды адам болып тұр. Көздеріне бір жындыны еліктетіп отқан жоқ қой. Бар қоғамды бизнесмендерді Джек Ма арқылы тәрбиелеп отыр. Джек Маның лекциясына біз де отырып жүрміз, мысалы қарасаңыз. Айдаладағы біреу енді былай қазаққа есі де келмейді. Неге біз отырып жүрміз? Оны біз тұлға қып жасады, біз соған сендік, біз соған өнеге алып жүрміз. Тұлғаны жасағасан кейін ол көтере алды салмақты. Көтере алды, иә. Көтере алмайтын адам бар. Не нәрсені де жасағасан кейін оны ұстап алып жүріп, сол абыройды ұстап қалу деген ең үлкен қызметті. Соны ұстап қалды да бұлар. Илон Маск мен
эми чуулап атыр. Илон Маск мүмкүн мемлекет 10 чакты миллиард акча салды, жоготса да акыры пайдалы проектке келди да. Сондуктан ал тулгалык дегенбиз. Азыр энди осу экинин бири дейбиз. Эки күндүн биринде тренинг өткүзүп жатат го энди азыр неше түрлүү осу азыресе осу бизнес саласында байыгым келе ме деген сыяктуу. Өзүңүз осундай бир тренингдер өткүзүңүз ба жалпы? Мен энди өткүзбөгөм. Кейде чакырат. Усунуштар болуп турат го. Я, усунуштар болот. Бирок көбүндө мен өзүмдүн айтатын акылымды акчага айырбастагым келмейт. Чамам келсе тегин жасап берем. Анау бир чакырган адамдар каражат табып атыр ма? Не істеп атқанда араласқым келмейді. Өткен бір 4-5 жерде болдым, бірақ мен өзімнен өткен қателіктерді жібермесін деп айтамын. Өткен біз енді жаңағы мен өзім 2000 бала кезімді қоспасам 2004-тен бері бизнес 16 жыл уақыт етті қаншамасында көрдім. Сондан кеткен қателіктерімді бірінші айтамын да, мынау қателік осындай болған менде. Мынандай жерде мынандай екі вариант шықса, осыны таңдағандарыңыз дұрыс, мен осыны таңдадым деген сияқты. Бирок карасаңыз, әлемнин жылдам дамыганына сәйкес 2005-теги бизнес пен 2020-дагы бизнес жер мен көк дейди. Сондуктан оны да ажыратуу керек бизге. Китап оқы, китап оқы деп 92-нчи жылы, 95-нчи чыккан маркетинг китапты оқыганда дым пайда жок болот. Өйткени 95-нчи жылы чыккан китап 93-нчи жылы мен сыяктуу бирөө жазды, ол кезде эчтеңке жок болот. Жарайт, сол китаптын ичинде бир 10% азыр өзгөрмөй калган чыгар, 90% өзгөрүп кетти да. Сондуктан китапты да дұрыс мағынада оқу керек. Кәсіпкерге керек ең басты үш қасиетті айтып беріңізші. Жалпы мен өзім бір не бизнесменге дейміз ба? Бизнесмен сыртында жалпы бір осы жақында бір не қарадым да. Біз жемқорлықтан алыс болуымыз керек, жағымпаздықтан алыс болуымыз керек, жалқаулықтан алыс болуымыз керек. Ол үшеуі де жылмен басталып тұр. Сондықтан осы үш жағдай бізді құртатын осы. Тек кәсіпкерлік емес ол. Біз жағымпазданып кетеміз, өзімізді көрсеткіміз келіп. Енді ол жалпы 200-дік деген жаман зат қой. Біз сол жағымпаздықтан 200-дікке кетіп қаламыз да. Сондықтан айтамын, жағымпаздық, жалқаулық, жемқорлықтан алыс болу керек. Кәсіпкер, ең мықты кәсіпкер бизнесін аяғына тұрғызғанға дейін өзі еңбектенетін кәсіпкер да. Сіз анда да айттым, мен балалар сұрап жатыр, қандай кәсіпті бастаған дұрыс деген сұрақ қойды. Мен айттым, жасырмай қойын. Басқа ұлттың істеп атқан кәсібін қазақ зерттеп көріп, соны бастаса, сол жерде қаражат көп. Байқасаңыз, ең жақсы табысы бар бизнестерді басқа ұлттың өкілдері істеп жүр. Біз не істеп жүрміз? Бір-бірімізбен бәсекелес болып жүрміз да. Соны қарасаңыз, бәсекелестікке келген кезде жігерлі жаңағы бізде төзімділік аздау да сәл. Табандылық жетіспей жатады ғой. Дұрыс емес, мен қоя салайын, екіншісін жасайын деп кетемін. Табандылық жетіспей, бір-біріне секіреміз ғой енді. Соны біз шешіп алуымыз керек. Істейтін кезде 5 жылдық программаны жазуымыз керек. Мен 4-ші жыл пайда көремін ба, 5-ші жыл пайда көремін ба? Әсіресе қазіргі жастар опырып тапқысы келеді. Ол заман өтіп кетті, опырып табатын. Асықпай жаңағы өзінің еңбегімен тапса, өзі де ертең ұрпағын айта алатын нәрсе тастап кетеді. Сіздің ең басты мақсатыңыз осы мына бизнестегі өзіңіз мақсатыңыз, мысалы, бір адам бір алдына бір үлкен бір не планкалар қояды ғой енді. Жоспарлар қояды. Ең үлкен мақсат, енді мен осы соңғы кезде ойланып жүрмін, бізде енді бір 6-7 салаға кетіп қапты. Осыны 5 салаға тоқтатып, сол 5 саланы әлемдік деңгейде болмаса да, бізді келген адам өзінің бір жақсы ықыласпен кеп, жақсы ықыласпен кететін бизнес болу керек бізде, қай салада болса да. Екіншіден біз енді жалпы кәсіпкерлік бизнесмендердің басты жұмысы ақша табу. Анау жақсы бір сөз бар, қалтамдағын алма, жүрегіме салма деген. Сол сияқты біз бизнесімізді дамыт отырып, ата-бабамыздан қалған барлық тәлім тәрбие, өнегені, дәстүрімізді заманымызға сай беріп, осы жердегі тапқан ақшамызды осы жердегі жан жағымызға жұмсап, өзіміз парасатымызбен жүрсек, ақылымызбен жүрсек, сол біздің мақсатымыз. Өйткені қазір менде көп бизнесмендер Forbes-тан көрінгісі келетін шығар. Менде ондай мақсат жоқ. Мен бір ақша тауып, жаңағы журналдың бетінде тұру, ақша тауып, мен жаңағы жарқырап бір жүру. Өйткені бір мақала жазған, одан бір себептерден болып өшіріп тастадым. Шетелде мен жақсы киініп жүргеннен не пайда? Қазақ халқы кедей десе.
дұрыс қой енді сіз қазақсыз жетеді сіз қазақпын деп жарқырап жүрсіз бірақ әлем сенің мемлекетің кедей десе ол сіздің жарқырап жүргеніңізден ештеңке тумайды ал сіз тозып жүрсеңіз мемлекеті байып мынау тозып жүр деген сөзге келесіз сондықтан біз мемлекетіміздің дәрежесімен өзіміздің де дәрежемізді тең ұстап жүруіміз керек та өйткені біз қазір бәсекелестік ортада мемлекетіміздің абыройымен де жүруіміз керек Бір сөзіңізді айтқан екенсіз, Қазақстанға не алам деп емес, не берем деп келдім деген екенсіз. Енді мынау қазір алаң қалауымен енді бір 100-ден астам адамға бір қызмет беріп отырсыз. Мысалы, мынандай сұрақ қойдан да бір бала, өзіңіздің жаныңызға бизнеске татитын шәкірт тәрбиелемейсіз ба деп. Мен айтамын, мен шәкірттерім өзімнің қызметкерлерім деп. Өйткені қазір бізде 100-ден астам қызметкер болса, солардың бір 20-сында баспана бар шығар. Бізде жұмысшыларға арналған баспана деген кәдімгі программа бар. Менің арманым осы жұмысшыларым, менің жұмысшыларым ешқашан жаман жүрмеу керек. Менің жұмысшыларым да баспана болу керек, менің жұмысшыларым да машина болу керек. Менің жұмысшыларым жүрген жерінде мен осындай мекемеде жұмыс істеймін деп мақтанмен айтатын дәрежеде болу керек та. Сондықтан маған қазір бизнесте шәкірттер бергеннен өзімнің жұмысшыларымның жағдайын жасап, өзіміздің жаңағы ортамызды нық қойып алуымыз керек та. Сол кезде біздің жетістігіміз сол деп ойлаймын. Кешегі мынау коронавирус пандемиясы кезінде жарияланған карантинде 9000-нан астам отбасыны азық түлікпен қамтамасыз етуге мұрындық болдыңыз. Соған тікелей атсалыстыңыз. Жалпы осындай шешім қабылдауға не түрткі болды? Енді қайырымдылық, мейірімділік деген мен мұсылманмын деген әрбір азаматтың жүрегінде болу керек. Жалпы біздің бес парызымыздың бірі зекет қой. Сол сияқты егер сен жан жағың қырылып атып, сен аман қалғаннан не пайда ол? Жан жағың қырылып тек сенен не пайда ол? Сен ерден ағайын туысың бәрі қырылса. Сондықтан сенің басты борышың өзіңнің бірінші ұлтыңа, өзіңнің мемлекетіңе қамқорлығыңды жасау. Сен бар екен бүгін деп үйде тығылып есікті бекітіп қойғаннан сен ештеңке түспейді. Сондықтан басында енді білем мен мынау көп адам Алматы жақсы деп, Алматының төңірегіне кеп базарларды жағалап жан сақтайтын. Бірақ ол кісілер күнделік табыспен жан сақтайды. Күнде 5000 теңге тапса, кешкі тамағына, асына соны жаратады. Ондай қызметкер менде де бар. Қарасаңыз тоқтады, шарт жұрт жабылды. Енді ол адам не жей батыр? Кеше тапқан ақшасын бүгін жаратып қойды, қайтып таппайды да. Соң кейін жалпы мен енді ұсынысым келешекте енді ондай болдырмай ақ қойсын. Қандай да бір қоғамдық осындай азық түлік тарататын кезде мемлекеттік деңгейде азық түліктің тізімін шығару керек. Өйткені біз зерттедік. Мен ресторан бар достарыммен, кішкентай асханасы бар достарыммен көп хабарластым. Бір литр сұйық май қанша құрғақ тамаққа жетеді деп. Неге мен оны есептедім? Мен қазір 5 килограммын 5 литр май апарып берсем, 10 бітеді, май артық қалады. Оны магазинге барып ұнға ауыстыра алмайды ғой. Сондықтан осының бәрін есептеп біз 9700 адамға дейін жетті. Енді тек ол менің қаражатым емес, жан-жақтан жиналып, бірақ нәтижелі болсын деп жаңағы барлығын бір-біріне сәйкес келдірдік. Оны сәйкес келдіргеннен кейін ол жеткен үйлерде шын алғысымен риза болды. Бастапқы бізде мен бір риза болған оны өзімізден, күріш өзімізден, ет өзімізден, көп жаңағы кеспе өзімізден, бәр керекті, бірінші керектегі тұз болсын, бәр өзімізде шығады екен. Бәр Қазақстанда өндірілген. Оған да Аллаға шүкір дейміз да, өйткені әйтеу біз шекарамыз нық жауып тастасақ таштан өлмейміз. Қандай бір жағдай болса. Сондықтан бәрін қарап, мысалы, мүмкіншілігінше Қазақстанда жасалған заттарды салдық. Ол өйткені оны салғанымыз титтей болса өзіміздің өндірушілерге біздің де себебіміз тисін. Екіншіден өзіміздің қалық жеген кезде сенімді жесін деген. Осы жерде жүздеген жігіт жүрді, біреу бір теңге ақша алған жоқ. Қолымнан келсе қаражат бере алмасам да мен тасып көмектесіп салайын, болмаса үйіне жеткізіп берейін деді. Қалай біздің берекеміз бар, қандай біз қазақ екенінге сондай кезде қуанасың да. Сондықтан бұл қайырымдылық енді 270 тонна азық түлікке жетті. 9000 семьяға жетті. Қайырымдылықтың, азық түліктің қайырымдылығын соңғысын біз айт қоржыны деп жасадық. Өйткені жиналған қаражаттан сәл қаражат қалды. Оны да біз ойладық. Осы азық түлікке жинадық қой, басқаға жаратпайық деп.
Sonkin ayt kezinde jaman ağıru ketti. Biz janağı kişkentay bolsa tatlı tağamdar alınıp bu ayt korjunu bizge kedi dep balalar quansın dep jasadık da. Sonmen biz azık türüktün janağı jaqsılıq jaşigi dedik ayt korjun dep osmen toqtattık. Bärekelde endi mına kısa kısa bir eki sorağımız var. Sırımbek mırza jalpı neden korkasız? Men endi her adamzat Allah'ın kaharından korkadı go. Jalpı sol Allah'ın kaharından korkam. Sonkin bizde mınanday bir ne var? Urpağımız azama degen kazır endi neşe türlü zat bar. Kazaki, edebi, kazaki bir jaksı nerseler joqalıp bar jatır da. Solan korkam men. Bizim urpağımız kim bolat degen. Kanday armanınız var? Мен енді ең басты арманым осы ұйып отырған мемлекетіміз осы ұйып отырса екен. Біз адырамасақ екен. Сонымен адам болып келдік, адам болып өту. Бәрекелді. Алла разы болсын. Сырымбек мырза, бүгінгі әңгімеңіз үшін сізге үлкен алғысымызды айтамыз. Алла сізге күш-қуат берсін, ісіңізге Алла береке берсін дейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған белгілі кәсіпкер Сырымбек Таумырза. Еліміз тыныш, еңсеміз биік болғай ағайын.